Аса қадірменді спорт сүйер қауым. Естеріңізге сала кетейін, бұл Алаш Прайд 67 Гран-при. Осы алғашқы кездесулерді жеңіске жеткен жауынгерлер қазір дәл қазір алдарыңызда жартылай финалда өздерінің жауынгерлік өнерін көрсетеді. Ал жеңімпазы ақтық сайысқа, яғни финалға өтеді. Естеріңізге сала кетейін, қазан айында осы Гран-при 57 келеді, және де 66 келі салмақ дәрежесінде қазан айында өтетін болады. Ал енді Гран-при Алаш Прайд 67 57 келі салмақ дәрежесіндегі жартылай финалдық кездесулерді бастаймыз. Көк бұрышқа қырғыз елінің батырын шақырамыз. Баяман Жолдубеков. Elim batır, dilim kurç, kızıl nemin celegin. Bilim cana güç, menin biz dünyalıko cetevik. Beni biz arnap gelegin. Elim kırgızım, öçtü devegin. Dayım cakşılık, omtul bir aldığa melegin. Cigit sen de seze bil, işen gelip tezegin. Gel bir etkin, bir ikikte kırgızımdın celegin. Kırgızstan hey! Yerim Kırgızstan hey! Hey! Elim benim bir aldığa baratak Urpaktarı köp iyilik jaratak Sen de araket kıl, sağa dele jaraşa Emge enge tecebik, barağını balaşa Kurşa kura tegereni atkalar Aşık bolup suktanışa, ceri bizge başkalar Sen de süygün cerindi, bıyık kurgun taşta bak Bütün önü kolga alıp bir aldığa başkada Al yendi Aktagon'a Grand Prix 57 keredege Aktık sayısqa tağda bir ümitkerde Şakramaz Bol Қазақ елінің батыры, қошеметпен қарсы алыңыздар, Теймур Жапаров. Ардақты ағайын, алдарыңызда ақтық сайысқа, яғни Гран-при 57 келі салмақ дәрежесіндегі финалға шығамыз деген үміткерлер. Тағда таныстырып өтейік осы жауынгерлерді. Бірінші көк бұрыштағы жауынгерді таныстырамыз. Жасы 25-те, салмағы 57 келі, оның бойы 168 сантиметр, оның жеке рекорды 3 Кездесу де шөнде де жеңіске жеткен және де Қырғызстанның жекпе-жектердің чемпионы Ықлас ынтыма клубының өкілі Бішкек Қырғызстан Баяман Жолдубеков
Al yanda Asa Kadırmen'de spor seyirgom. Oktagon'nın kızıl burşundağı batırımızdı tağda bir tanıstırıp edeyim. Onun jası 28'de, salmağı 57 kilo, boyu 170 santimetr. Onun jeke rekordu 5 kezdesüde jeğiske jetken, 2 ünde jeğistik eşit dəmin tatkan. Jene de Alash Pride, halkaralık turnerlerinin bir neşe dürkün чемпионы MMA'den. Kazakistan'ın чемпионы jene de MMA'den. Әлем чемпионатының жүлдегері MMA-дан спорт шебері Алаш Прайд клубының өкілі Нұрсұлтаннан келген елордамыздың қыраны Теймур Жапаров Қазақстан. Пойдем на середину. Бойцы правила знаем, не нарушаем. Регламент будет 3 раунда по 5 минут. Внимательно меня слушай. Пусть команды стоп, не работает. Покажите красивый, достойный бой. Удачи. Боец красного угла. Уважаемые любители ММА, напомню, что победители этого поединка выходят в финал Гран-при 57 килограммов. И финал пройдет в октябре вместе с финалом Гран-при 66 килограммов. Бринч раунд.
Birinci round ayaktaldı. The first round is over. Seconds out. Көмекшілер октагонда шықсан. Қатпатты достар, естеріңізге сала кетейін. Бұл Алаш Прайд 67-нің 57 келі салмақ дәрежесіндегі Гран-придің жартылай финалы. Екінші раунд. Раунд 2. Тамаша. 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 Тамаша.
2-ші раунд аяқталды. The second round is over. Seconds out. Көмекшілер октагоннан шықсын. Аса қадірменді спортшылар қауым. Осы раундтан кейін Гран-придің финалына кім шығатынын білетін боламыз. Сонымен шешуші соңғы үшінші раунд. The third round. Давай, давай, давай. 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 Давай
Жек-жек аяқталды. Төрешілер ұпай есептеуді бірнеше сәттен кейін. Осы жек-жекте кім жеңіске жетіп, және де Гран-придің ақтық сайысына жолдамаға ие болғанын білетін боламыз. Ардақта ғайын, осы жекпе-жекті қорытындысын айтардың алдында осы екі жауынгерге қошемет көрсетіп, бір ду қол шапалақ етсеңіздер. Бәрекелді, көп рахмет. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жартылай финалдық жекпе-жекте жеңіске жетіп, гран-при финалына жолдамаға ие болған төрешілердің бір ауыз шешімімен қызыл бұрыштағы жауынгер Теймур Жапаров Қазақстан Нұрсұлтан. Ассалаумағалейкум, Алматы! Ең біріншіден Аллаға шүкір. Екіншіден мен Данияр ағама, Данияр Қасқаров ағама өте үлкен алғысымды білдіргім келеді. Данияр аға үлкен рахмет. Алла разы болсын сізге осындай қиын күнде, осындай жақсы турнир өткізіп жатқандарыңызға. Және де менің осы бойға дайындалған Бирманский бокс Салахаддин залына өте үлкен рахмет. Ислам Саптим, Қазақ батыры Ринат ағайға физический подготовка сол жерде өткен. Қуат ағай, Кенесары хан, КТТ ағайларға үлкен рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Және де маған туған інісіндей көмек беріп жүрген менің Иманғали деген ағам бар. Иманғали братан, сізге Алла разы болсын. Артур, Баха, бәріңе рахмет. Осындай қиын күнде маған көмектесіп жүргендеріңізге Аллаға шүкір. Және де айтқым келеді, кеше пандемиядан менің туған апам өмірден өтті.
Маған осы бой өте қиын болды. Түнмен ойлауда болдым. Осы бойымды сол кісіге арнаймын. Жаны жанатта болсын. Дұға етіп қойыңыздар иншалла. Сол. Бәрлеріңізге рахмет. Алла разы болсын. Жарайсың, Тимур. Абаң иман саламат болсын. Жаны жанатта болсын. Рахмет. Және де соперникіме үлкен рахмет. Жақсы. Алға жолым болсын, брат. Осы спортта достойный бала. Рахмет. Жарайсыңдар, келді. Ал енді қымбатты достар, Тимур қазір осы октагонға екінші жартылай финалда сенің келешек соперникің шығады. Бойды көресің ғой. Онда сол бойдан кейін біз стердаун ұйымдастырамыз. Жарайды ма? Көп рахмет. Шын жүректен ризамыз. Құтты болсын. Естелікке бір сурет. Ассаламу алейкум, Алматы. Біріншіден соперникіме чоң рахмат. Жақсы даярданып келдік. Финалға игілік қалаймын. Ошондой эле кече таразада менен 1,5 килограмм оор болуп калган. Жол дүйүм менен чыкты. Айтарым, кийинки да ровно весин гонять этип келсе, это ровно. Это спорт, надо ровно делать. И разылык айтып кетерим. Спорт клуб Ынтымак, Ихлас спорт клубуна чоң рахмат. Абдысаламулу Куанычбек, Насипов Алым, ошондой эле чаткалдык агаларыма жана Жодар Байкеге өтө чоң рахмат бизге постоянно колдоочулук көрсөтүп келатканына жана родной Мыктыбек сага чоң рахмат досум. Байым, Байаман, сагында чоң рахмат. Нагыз батырсың. Рахмет кыргыз баурларым. Рахмет.